Қазақстан Ресей мемлекеттік шекарасынан өтудің тәртібі жеңілдейді. Сенаттың жалпы отырысында тиісті құжат мақылданды. Қолданыстағы келісімге сәйкес, шекарадан өткен кезде Қазақстан азаматтарының жеке куәлігі, азаматтарды тіркеу кітабынан көшірме болуы қажет. Хаттамаға өзгеріс енгізілгенде жеке куәлікпен тек мекенжай анықтамасы ғана көрсетіледі. Ал депутат Сәрсенбай Еңсегеновтің айтуынша, Ресеймен шекаралас орналасқан Атырау облысы азғырлық ағайынның түйткілі көп. Себебі аудан орталығынан 300, облыс орталығынан 600 шақырым жерде автокөлік жолы жоқ. Темір жол тіпті болған емес. Бүкіл тіршілік сол жерден 60 шақырым жерде орналасқан Ресейдің Қарабайлы қаласы арқылы іске асқан. Алайда шекарадан 25 келден артық тауар алып өтуге рұқсат жоқ. Демек, салмағы бұдан да көбірек азық-түлікті алу үшін халық 300 шақырымдағы аудан орталығына баруға мәжбүр. Ең сорақысы, науқастарды тасымалдайтын біздің жедел жәрдем көліктері Ресейдің шекарасынан өте алмайды. Құқы жоқ. Осылай дабыл қаққан депутат шекарадан әрі-бері өтудің жолдарын жеңілдетудің керектігін айтты. Осы уақытқа дейін үкімет басшысына 2 рет депутаттық сұрау жолдадым. Бірнеше рет тиісті министрліктен комитет басшыларын сол өңірге алып бардым. Халықпен кездестірдім. Қиын жағдайын көздерімен көрді. Бірақ оң шешім жоқ. Себебі неде? Себебі біздің мемлекеттік органдардағы мынау кадр тұрақсыздығы. Комитет төрағалары жылға бірнеше рет ауысады. Келесі келген адам ол мән жайды түсінбейді. Кабинет терезесінен қарап отырған біздің шенеуніктер халықтың мұқтажын, зарын естуге құлықсыз. Қолдайым сіздің айтқан жаңағы ой пікірлеріңізді. Жаңағы өзіміздің комитеттеріміз осы мәселені көтеріп, өздерінің отырыстарында жүрген осы жерде парламенттік тыңдауға да шығаруға болады. Ол мәселені үлкен бірталай жылдан бері шешілмей жатыр. Енді Ресеймен Қазақстанның шекарасы ғана мәселесі ғана емес, Қазақстанның Қытайдың да шекарасында тура сондай бірталай сұрақтар туып жатады. Біз кездескен кезде халықпен, ал енді жаңағы келісім шарт бар деп жауап аламыз, бірақ та ешқандай шешім табу деген жұмысты көрмей жатырмыз.